Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз, яшау ағынында деп аталған радио беруімізді. Біздің республика бойынша Россиядың МЧС құлықшылары яңы еллік байрам күнлерінде яшаушылардың емі қонаққа келген туристлердің тынышлықларын сақлау үшін икон құлық өткенлер. Сосы күндердің ішінде қоршылаушылар бір қазада көрмегенлер. Ама олардың білдірулеріне көре 2017 елдің басынан алып 5 от шығу М8 ел қазасы белгіленген тау курортларында профилактикалық қамаламалар ұзғарылғанлар. Яңы елдің алдында Халимат Байрамуков атлы кітапханада Черкес қаладың бірлік ямағатшылық түзілісінің басшысы Шайыр Магомед Найманов қаладың орта мектептерінде білім алатаған Ноғай балалармен жолығысты. Амаламады жүргізуші Черкес қаладың 5-ші гимназиядың Ноғай тіл бойынша оқытушы Джульетта Бештауова балаларды Шайыр Магомед Наймановтың яратушылық жол ақында хабарлап оға сөзді берді. Бүгіндерде Черкес қалада тек 4 мектепте Ноғай тіл ем әдебиет дәрістерін беретілер, ама бірліктің демеу мен басқа қала мектептерде де Ноғай балалар өз тілін үйренмеге амал табылар деген сенімлік бар. Бұл амалламаға болса оқушылар әзірленіп келділер. Ноғай жазушылардың ятлауларын оқыдылар, ерауларының ерларын ерладылар. Йолғысты белгілі ершілер Майя Рамазанова, ем Татьяна Китаева көтерділер, ем байыттылар. Амалламадың ұзында қала Ноғайлардың мәдениет жасауларында қатынасулары үшін бар балаларға бірлік ямағатшылық орталығының сый грамоталар, ем сауғалары берілділер. Узған имадай күн халқауының маданият үйінде Ноғай өкметлік театрының яңы көрсетуінің яқлауы ұзды. Режиссер әм драматур өкметлік барғысының иесі Байсултан Жумакаевтың «Қызайттыру» деген пьесасы бойынша салынған спектакльдің үстінен Ноғай драмалық театрының артистлері екі айдың ішінде кешесі күндізі қылық өттілер. Еміне яқлау күнінде келді. Күн халқауының маданият үйінің сахнасында өкметлік театрының артистлері өз ұсталықларын Құдырыс Салсоветтің алдында көрсетті. Әлгі яшаудың нышанларын көрсетет аған күлкілі пьесада ойнайдағанларының барысының көңіліне еттілер. Қараша Шеркеш Республикасының маданиятының министр Рамазан Бароков бұлай деді. Бүгін мен біздің республиканың басшысы Рашид Борисбевич Темрезовқа үйкен мүсіреуімді білдіргім келеді. Театрды түзу ақында указыман ол Ноғай театрына мүллет маданиятын өстірмеге, ем өрлендірмеге амал берген. Бүгінгі күнде артистлер сол борышты намысыман толтырадылар. Қыз айттыру деген спектакль Яс театрының сахнада көрсетілік екінші көрсетуі болады. Бүгері де оны пьесаның авторы Дағыстан Республикасынан келген режиссер Байсултан Жумакаев салған. Мұнадан алдын Шота Чикадуадың «Кукла» деген пьесасы бойынша салынған «Сүйу оты сөнмес» деген спектакльді қараушылар бек хош көріп алған еділер. Ендігісі артистлердің басым ұрады сол көрсетімді төменлетпеске. Оның ақынан Байсултан Жумакаев былай дейді. Мен біріншілей Ноғай халқы да, сіз республиканы халқына яңы театр, яңы спектакльмен құтлаймын, қайырман болсын. Бұл пьеса біздің яшауда ақына, сіз өзіңіз көрдіңіз. Біздің яшау солай. Біз бүгінлері не деген қайтып айтайым, әлігі заманмылан адамлар бір-бірін естіпей, бір-біреуде құлағы жоқ. Бай, ошон үшін ұшылай затлар туылынады, ұшылай затлар бол кетеді. Если пьеса шақыра адамлар бір-біріне внимательный болсын. Артистер уже біраз өскен, театрға қарауы басқа. Ну, тама-тама көлі боларды байта. Дағы-да себесі асалсақ, уже бек ұлы серьезный затлар салмаға да керекті ойлаймын. Тезден театр яңы спектакльдің премьерасын ұзғармаға қарарлайды. Маданият яңылықларды күсегуін халқ премьерады икон сенімен сақлайды. Ноғай драмалық театрының артистлермен ойналған «Қыз айттыру» деген спектакль қараушыларға ярияны бір шекте жоқ. Бәлі, елдаслар, сөйлеп оса, бізім замандасымыз деген беруімізді тыңламаға шақырамыз. Өнершіліктің өркені икон дейді халық. Бұл сөздер Ноғай өкметлік драмалық театрының басшысының орынбасары Марина Құйлыбаеваға бек келіседілер. Саулай яшауын өнершілікпен байланысылы болып келген Марина бүгінде Ноғай маданиятының өрленуінде манелі орынды тұтады. А барызат та оның әлі мүллет школа интернатта оқыған заманынан басланған. 8-ші класта оқыған заманда Миша Хачуков келді би ансамбльді құрамаға.
И сонадан менім яшауым басланды ойынлардан. 1980-ші елларда бейіп басладым. И сондан бертін, бұғын кедір босын сомыны спектакльерді де болса да бейуман карлеймін аше. А онадан басқа бізде интернатта хор бар еді. Туку Капылан деп, бізге дирижер болып кеген еді. Обек белгілі адам, бізім Карачаева Черкесияда, Адыгеядан, Кабардино-Балкарияда бек белгілі адам. Сонда хорда да өзім қатнасып солировать еткемін сол хорда. Сөйтіп орта мектепті бітіргеннен соң Маринаның алдында кеспілі елді сайлау дегендей сұрау тұрмады. Ұғынлаушы қасиетлеріне сеніп ол өміршілік училищесінің көлемлік амаламаларының режиссері деген бүлігіне түседі. Турасын айтсан, мұз училищедің қасынан кете атырған заманда, уже школдық тұлғаннан соң, мұз училищедің қасынан кете атырған заманда, менім икон аптем, Райхан, омаға айты, сен ерлағасын, сен ойнап та білесін, давай мында кіріп қаректа деп, сол маға сөйтіп айты, и біз кірдік сонда, и этюдларды көрсетті әнелер со заманда экзамен по режиссуре болған. И сонда кіріп, ну, маға ярады онда, и мен сонда қалдым. Үкметлік практикасын үті таған шақта яз қыз өзінің бақтысын арасты. Яурыны яйдай бейуді сүйі таған Қайырбек Қойлыбаев пен олар бас қостылар. Сөйтіп, яшау еолары Қобан бойында өскен қызды кең Ноғай шөліне әкеттілер. Государственная практика өтпеге бізде иверді. И мен сонда таныстым Қайырбекпен. Ятқан ерге метлі болсын. Сонда таныстым. Соман и соман яшауымды байладым. Кеттім Дагестанға. Дагестанда Сраждин Батыровпан таныстым. Онда яңғы ансамбль Айланай деп құрлатан еді. Со ансамбльге мен шақырдылар. Бәле Қайырбекті де сонда шақырдылар. Біз со ансамбльдің яңғы құрлатан заманымен басладық. 1986 жылда кішкей балақай туды. Әлібекте батадық оны. Оны о бір 5 ай деген заманда мені тағы да шақырдылар ансамбльге Айланайға. Кішкенекей баламын баратаным репетицияларға. Менім деп яшауым деп интернатта оқығамында көп нелермен, мүлетлермен қарысқамыз. Но ама біз Ноғай халықтың ақынан азат білет аным. А Сраждин Батыровпан танысқандан соң Ноғайлардың ақынан көп зат білдім. Көп зат айтатан еді Ноғайлардың ақынан. Міне бір бейу салса, со айтатан еді. Мынау Крымский Ноғайлардың бейуі, науы Қобан Ноғайлардың бейуі, науы Қара Ноғайлардың бейуі деп объясняді, айтатан еді. И сонадың айтуыман Ноғайдың историясын мен біле барды. Бейу арқалы мен сол Ноғайлардың ақынан көп историяда білдім. Ама яшау орнында тұрмайды. Біргесектен Марина өз юртына ең бастеп Абазинка бию ансамблінде соң қала мәдениет бөлігінде сілеп басылады. Оның мәдениетте бірінші абатларын Ноғай драмалық театрының директоры Валерий Казаков есінде беріп тұтады. Марина Болатова, ол қызына Болатова Сепердейдің қызы, өздері біздің ауылдан. Балалай соңынан дендеді. Ол ана ансамбльінде нетілген заманда, Айланай түзілетен заманда Дагестанда сонда ойнап басады, ол мұнда бізім училищет құрылған. Өзді ищет культурады мұнда ғолында құрылған. Сонда неткен музыкадан да нетілген, домбырада шетіп біледі, гитарадан да соғып біледі. Өзді мұнда сөйлі актер мұнда орағанда құрылғатты, дом культурады, орағанда дом культурады құрылғатты сонда. Сонда мен өзім құлығымда,
Турпарда, клубта, мастер народный театр Турпарда, сондала, салып, ойнап, нетеп, орам, неткен. Бо, мана театрлы курсту, беги кум профессионалин эшкан замуну, премьерный неде. Бегар ойнады, бас герой болып ойнады, корнан, несу, беги кун. Оного тура стайтып тұрадыр, нетеп. Вообще, мана сөйлетеп, турасын айткан замуна, бізді мана сөйле жиланыр, көбісінші, со, народный театрда шыққан адамдар, бар арасында да оқығандар да бар, дипломдар нелер де болғандар да бар. Көбісінен, ну ана оқымағандар деп оқымаса да, олар со табиаттың алатын берген зегейлігімен, сонымен арутып ойынларын ойнайдылар. Енді оқыған нәтерлер мында сөйленеді, со, актерское мастерство деп беріледі, сондай дәріс беріледі актерское мастерство, соны оқиындар, римденеді оқиындар. Соның ішінде мынау бас көз болып, театрдың ішінде нетеді. 80-ші йылларда «Кавказ» деген вокал инструменталлы ансамблі «Салай керу Кавказға» заңрайтан еді. Саз яңылықларын күсеген халық арасында олардың яңы кепті ерланған ерлары сол сәтлі яйылдылар. Кавказды зегенлі сашшы Эдуард Абреков басшылады. Марина оның манем тағы да неше бір яс адемлермен бірге өз концертлері мен Саулай регионының яшарлық юртларын кезділер. Маринаның яшауында қызықла адемлермен айқаспаға, а соңында берк елдасылық айқаслар түзгеге насып түсті. Солардың бірісі әлбетте Арсланбек Султанбеков болды. 80-ші жылдарда Марина Султанбековпен түзілген Сауле ансамблінде де ерлап басылады. Марина мен озған өмірдің 80-ші жылдардың соңында танысқанмын. Мына Асау Сауле деген группа жиятан заманда, содан бері таныспыз. Сол құлыққа янып екен білемін, сол бір екі үш түйер ерлаған еді ол сөзіне, Асау Ноғайдың ерлаған адемлерін сүйген ерді білетін адемлер жиған заманда. Сондан бертін ашы елдас болып, Асаумен бірге біз міне үшеуіміз көп нелерде айланғамыз. Оннан соңда Асаумына Қазақстаннан ястар келіп, 2008 жылда біз тур еттік Ноғай нелерде. Шөлбетке барып кедік со заманда да. Міне бүгінгі күнлерде театрда міне уже бірге қылық өтеміз деме олақ. Ана заманда да энтузиастик сөйледік, қолымыздан келген затты міне Маринамен бірге, Маринадың ол өзі құтылған мына неді оқып бітірген училищеді. Бек қайтып айтылады, орысша таланты несі бар, ерға да, өнерге, әрбір затқа да бар. Сөйтіп білемін. Сөйледі, міне театрдың ұлықтарымен да өзі и как артисті деп болып өтеді. Онадан басқа мына Валерий Сапериевичтің замы болып, көп ұлықтарды көрсетеді. Сөйтіп білемін Маринада. Вот егі кесек 30 жылдан артық танимыз бір-біріміз, осы жылға үйгіп дегенде. Бек әдетлі, әдаплы, орындағы әдемді білемін Маринада. Сөйлігі заманда Марина Қойлыбаева яны Ноғай маданиятын өрлендіру елінде. Қараша Шеркеш Республикасында яңы түзілген Ноғай өкметілік драмалық театрының башысының орынбасары болып қалмай, ол өзін яңы кепте, түрлі келбетлерді өзіне өлшіп, қараушылардың көңілеріне ендігі театрның сахнасында етпеге шалысады. Мен айтқым келеді, маданиятты құлық өткен адам Бекбай болады. Неге десен, ол көп адамын танысады, көп адамын қатнасады, көп адамды өзіп танымаса да, көп адам ақынын біледі. Мен айтқым келеді, міне Валерий Сапериевич пан мені сөйлей яңы құлық өтіп басыламыз бірге. Онадан алдын Валерий Сапериевич пан мен танысқамын. Валерий Сапериевичтің ақынын көп зат есіткемін, но ама юқ таныға юғым. Оны мен таныстым, біз мына районда
ауыл еркен юрта директор болып болып өткен заманда, сонда біз еттік Наурыз байрам, сондай сабан той, не сондай ару ноғай тойларды еткеннен соң, сол заманда көп ноғай адаммен таныстым, көп әлімлермен таныстым. Рамазан Хусейнович пен Бек Алимет адам, Бек көп ноғайлардың ақынан білетін адам. Олар сенің ішкі дүниеңді байытқан деп санайсың? Олар менің ішкі дүниемді байытты деп санаймын. Айтқым келеді елдасым ақынан, айтқым келеді Асланбек Султанбеков пен филармониядан соң біз Адыхабілде құлығы тетаным инструкторам по работе с детьми. Сонда Сауле деп ансамбль құралды. Сонда Асау, Мухарбиси, Саитов, потом Руслан Джамакулов, Хазгерей Кумратов, Шавай Йолдасым Найманов та, ода Зоя Кумукова, онсын ансамбльде біз құлығы тетанық, диск кассеталар бар еді уже, озаматында кассеталар еді, ноғай кешелер деп кассетады яздық, сонда мен бірек ерладым. Асау нақынан айтсын, көп зат айтағым, неге дейсін Асау сондай Алимет адам, Алимет композитор, ару Алимет сөзлер язады. Асау вообще өзінің адамлығы, ару адам. Со деп яшаудың арасында сон арман қатынасып, бір-бірімізге сөйтіп айқасқанымызға бек сүйінемен. И мен айтқым келеді, со көп со танысқан адамларыммен, маданиятта бірген құлық өткен адамларыммен, сонарға бек икун сауыл деп айтқым келеді. Міне еркен юртта құлық өткен заманда біз спектакльдер салдық, «Азори здесь стихия», Янбекешті салдық. Янбекештің историясын маға Сыраждин Батыров айтқан еді. Со Янбекештен бізде икон легендады, со Сыраждин Батыров айтқандан соң, о сондай бию саған еді Янбекеш деп. Мен онда ойнағамын. Егер дейім, сен яшауды аз мазарқа қайтарып, міне йол сайлаймын, кесіпілік йолым сайлаймын деген сұрау алтында тұрған болса, сосы йолымды қайтарырым ме? Яді басқаша түзір ме яшауым? Тағы да бір келем, Алаталадың өзі деп яшау артқа беріп нетілінсе, мен яшауымды, міне маданият құлығыман сүйтіп байламыстырағым ашы. Неге десен, мұнда құлық өтсен, маданиятпен қатынассан, адам яс болады. Маданиятпен қатынасқан адам ішінен ясарады. Маданиятпен қатынасады, икон адамларыман тұтта, кішкі балларыман да. Міне Сүйінбекке ансамбльде кішкі, ең кішкі баладың бір үш ясында еді. Ең кішкі бала, иконы бір 30 ясында, 35 ясында. Қайнаулы яшаудың ағынында ялдап, Маринаның әрбір тақиқасы санамалы. Яңы көрсетулерге әзірлену, көп сәтлі репетициялар, үйғынлаушы құлықлар, сонымен біргесіне ол ямағатшылық яшауда қатынаспаға да заман табады. Марина Сепервиевна Қойлыбаевады мен уже 10 жылдан да артық танимын. Ол алдын қалады құлғы түтәнеді, оны соң мында өзінің ауылына көшіп келді. Маданият ауылында, маданият үйінде директор болып құлғы өтті. Сол заманда мен оны бек білегенім, біз сол жылларда Сүйінбекеді бізім қысқаяқтылардың несін еттік клубын. Сол заманда Марина бек бізге ярдамы тиді.
көп мынадай сүйінбекедін затларын Еркен Юрт ауылының мәдениет клубында әті тәнек біз байрамлардың елерді, қысқаяқлардың құлықларын, ауылдар қайтып яшайды, ауылда қайды істілер болады, ауылдың игі адемлерін сонда мәдениетті ол бек көп ярдамын тегісті. Бір қарасаң, бір кішкенеке не бір қысқаяқлы, онында ойланмаймын бек яшау сөйтіп тыныштай көрінетен бұр. Күпілікті үрген үшін ол онында мойында анасы бар, оның мойында өзінің әру ұлы бар, ұлының алтындай ендігі жиенінде туған соғады бек сүйінеді, қуынайды. Өзі де қызлардай болып үйреді, бізде қысқаяқлар ойланады, дау шалт болып үйріп, күпеліктей болып шоршып үйірсе, сол бір тыныш яшау, а менікі қиындай көреді. Вот сөйтіп ойланмасынлар, қысқаяқлар бізім өзлері де сөйтіп жүрмей керекілер. Біреу де бізім ішімізде қиынлықты білмей керекті. Біз адамдардың ішіне келген заманда балаларға барсақ, батанет үйлерде тұрсақ, сол игі байрамларды көтеріп, сол игі затты білдіріп адамдарға қуынатып яшағандай етпе керек. Солардың бірісі Марина деп ойланамын мен. Оға айтақта тұрсын, мына несі Ильясына келген деп айып етпесін Марина айтқаным айтпайды дейді. Айтпа керек, адам Ильясына да келіп сөйтіп, сонадай қыздай болып жүрсе, ол да оның бек үйкен несі деп көремен заслугасы орысша айтсам. Неге десін көп қысқаяқларға сон үшін айтқым келеді. Басыңызды қарап, ару болып жүрмей керексіз. Көтірі заманда да қысқаяқлы, қыздай болып жүрмей керек. О заманда балаларына да ярек, үйінде тұрған адамына да ярек, халқына да ярек, көтірісіне де. Мен сізге құтылаймын көтіріңізге де ярасық болып жүріңіз деп, біздің қысқаяқлардың атын айттырып, біз ялмастай болып басқа мемлекеттердің ішінде соны көтеріңізге де сағынамын. Соның ішлерінде Марина деп бір соның ішінде деп білемін. Мен Сүйінбике біздің клубымызда Марина көп ярдам етті бізге ана қысқаяқлардың несі праздниген 8 мартта де танзаманда да Еркін шаһарда кафеде көп затлар еттік біз ноғайлардың әдетлерін, бала бөлулерді, кеншекті әкелу, кеншектің бетін ашатаған тойларды икон халқы ауылында о неде Қызыл Юрт ауылында да еттік көп сонда дей затлар қысқаяқларды жиып сол Сүйінбекедің ең бір пайдасы тиіп үйретен қызлардың бірісі деп саяман Маринады. Маринаға айтқым зат айтайымна игі күндерінде енді де соғадыр яшасын, оннан да көп те яшасын, яшасын халқына да пайдасын тиістіріп, балаларына да үйіне де юқларға да көтересіне де. Пайдасыз яшау ол біреуге де керек ту. Пайдалы яшау болса өзі де қуынап яшық, халқы да қуынақ, өзлерінің юқ әдемлері де қуынақ. Бүгінгі күнде театрдың артистлерінің саны қосылған. Сөйлемінде яс, ерлі, алдыға ұмтылысылы, яңылықлар ендірмеге азыр әдемдер құлық етеділер. Оларда көрім алғандай, кеңес сұрағандай, мәнелі сөз есіткендей әдемдері бар. Сондайларын саны олар Маринатта кіргістеділер. Әрбір хатының төбесінде 40 шырақ бар. Біреу сөнсе, біреу янар дейділер ясекөндер. Соғасап, ян қосағыман ұзақ өмір яшамаға бұйырмаған болса да, Марина сыңар баласын қор етпеді, тиісілетіп өстірді. Бүгінгі күнде әйеліне келінде кірді. Яшауын сәулелеткен жиені, төрін толтырған анасы бар. Біз сол насыбынан Аллах айырмасын деп тілейміз. Бұл яс хатынға мұратларының толғанын сағынамыз. Бәлі елдасылар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен болсам, сізбен ертеңге дейін аманласамын. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 сағат 11 дақиқада. Яқшылық бақыт қалыңыз.